Ақтөбедегі жергілікті мемлекеттік басылымының тілшісі байқау жариялап, темекіні тасақсы келетін жұртшылықтың басын қосты. 25 жылдан бері үздіксіз темекі шеккен ол, өзімен бірге өзгелердің де жағымсыз әдеттен арылғанын қалайды. Елбасы халыққа арнаған жолдауында өмір сүру жасын 80-ге жеткізу қажеттігін айтқан еді. Ол үшін алдымен зиянды әдетті жеңу керек, дейді байқауды ұйымдастырушы. Әріптесіміз Абат Қаратаевтың темекімен күресті бастағанына біраз болды. Өткен жылдың аяғында басылымға хабарландыру жариялап, еріктілер жинады. Қойылған талап бойынша қатысушы белгіленген уақыт ішінде зиянды әдеттен арылуы керек. Барлық кезеңнен сүрінбей өтіп, темекіні тастаған адам байқаудың жеңімпазы атанады. Бес баланың әкесі Абат темекіден келетін залалды енді сезініп жүрмін дейді. Күніне 10 тал темекі шегетін оның денсаулығы сыр бере бастаған. Одан кейін үйде балдар өсіп келе жатыр. Балдардың көзінше тартуға болмайды уже. Соның барлығы ойдан ой шығыпты. Сосын тек қана бір өзім емес, сонымен бірге басқа да халықты ұйымдастыруға бір әсер етті. Бір өкініштісі, осылай ашық түрде, жариялы түрде өтеді дегеннен кейін көбісі бас тартып қалды. Оның ішінде 100% дерлік әйелдер. Қазір байқауға 10 адам қатысып жатыр, олардың төртеуі бір отбасының мүшелері. Ерлі зайыпты Ольга мен Асылбек алғашқылардың бірі болып үн қатқан. Асылбек інілерінде ерте келген. Алдында дейтін қиналмастан 6-9 этажға дейтін жаяу көтеріліп өтін, қазір шамалы ентігіп қаласың. Калькуляторды алып көбейттім. Менің темекім мысалға қанша тұрады? Күніне бір пачка алсам, жылына 80-нен аса шығып тұр ғой, 80 000-нан аса. Бұл бастаманы облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы қолдап, қазір дәрігерлер де атсалысуда. Темекіні тастағысы келетіндер мен психолог, нарколог мамандар жұмыс істеп жатыр. Айтуларынша қатысушылардың ерік жігерлері мықты. Зиянды әдеттен арылуға деген құлшыныстары бар. Тіпті 40 жыл бойы шылым шегіп келгендердің өзі бір аптаның ішінде темекі тартуды екі есеге азайтқан. Уақытша нәрсе деп ойламаймын, өйткені олардың өздерінің сондай алдарына мақсат қойған, жаңағыдай өздерінің ойларын толықтай айтып, бізге жаңа өздерінің сондай көмек көрсету керек, осындай көмек керек бізге деп келген адамдар олар. Байқау мамыр айына дейін жалғасады. Қатысушылар бірнеше кезеңнен өтеді. Апта сайын дәрігерлердің алдына келіп, ағзадағы никотин мөлшеріне сараптама тапсырып отырады. Оларға берілетін дәрі-дәрмектің бәрі тегін. Ең бастысы зиянды әдеттен арылу, дейді дәрігерлер. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.